Кеттік, жүрек аусkultациясын үйренейік. Видеоны міндетті түрде сақтап ал, жоғалтып алмас үшін. Жүректі тыңдау үшін 5 классикалық нүктеден тыңдаймыз. Бірінші бізде митральный клапан жүрек ұшынан тыңдалады. Екінші аорталық клапан екінші қабырғалықтан тыңдалады. Үшінші өкпе сауы сол жақтан екінші қабырғалықтан тыңдалады. Төртінші үшжарымдалы клапан төстің семсер тәрізді өсіндісінен тыңдалады. Бесінші Боткин нерві нүктесі төртінші қабырғалықтан тыңдалады. Ал енді жүректе қандай дыбыс шығатынына тоқталайық.